Бүгін сіздермен осындай әдемі бабыл жүректі тоқудың жолдарын көрсететін боламын. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Тоқымамызды 27 бос ілмекпен, яғни воздушная петлямен бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Екінші қатарды бастау үшін бір бос ілмек іліп аламыз да, екінші ілмектен бастап біз накидсіз бағандар, яғни столбики без накида тоқимыз. Біздің барлық жұмысымыз осылай столбики без накид арқылы тоқылады. Дәл осылай екінші қатарды өз бетімізше тоқимыз да, үшінші қатарға көшетін кезде жолығатын боламыз. Үшінші қатарға өту үшін біз өзіміздің жұмысымызды артына қарай аударып аламыз да, бірінші жіптен бастап, яғни бірінші ілмектен бастап столбики без накида, яғни накидсіз бағандар тоқитын боламыз. Дәл осылай үшінші, төртінші, бесінші қатарларды тоқып, алтыншы қатарға келгенде жолығатын боламыз. Және бір ескере кететін жағдай, әр қатардың соңында бос ілмек тоқымаймыз. Бірден жұмысымызды артына қарай аударып, бірінші ілмектен бастап тоқи береміз. Алтыншы қатарда 13 столбики без накида тоқимыз. Накидсіз столбиктер 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Дәл ортасына дейін тоқыдық. Енді қазір өзіміздің бірінші бабылымызды, яғни бірінші шишкамызды тоқитын боламыз. Ілмекке жібімізді ілеміз және 14-ші ілмектен жібімізді шығарып аламыз да, бастапқы екеуінен қайтадан накидпен жібімізді шығарамыз. Яғни біздің бірінші столбигіміз дайын. Дәл осылайынан екінші столбикті тоқимыз. Накид тура сол 14-ші ілмектен жібімізді шығарып аламыз. Екінші столбигіміз дайын. Накид, жібімізді шығарып іліп аламыз. Үшінші столбик дайын, төртінші столбик және бесінші столбикті осылайынан тоқып аламыз. Біздің енді крючогымызда қарасаңыздар 6 жіп бар. Оның 5-еуі біздің столбигіміз, яғни бағандарымыз, ал біреуі жұмыс жібіміз. Дәл осылай енді жіпті крючокқа іліп, осы 6 ілмектен жібімізді шығарып аламыз. Дәл осылайынан біздің шишкамыз дайын. Енді ары қарай 13 бағанды без накида тоқимыз, яғни накидсіз бағандар тоқылады. Мінекей алғашқы шишкамызды көрейік. Алдынан өте тиянақты, әдемі көрінеді және артынан еш білінбейді. Енді ары қарай екінші, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Накидсіз бағандар тоқимыз. Осылайынан 6-шы қатарды бітіріп алдық. Енді 7-ші қатарды толықтай
накидсіз бағандармен тоқимыз. Яғни біздің шишкаларымыз тек жұп қатарда ғана тоқылады. Тақ қатарлар, яғни 7-ші, 9-ші, 11-ші қатарлар бізде тек осылайынан накидсіз бағандар арқылы тоқылатын болады. Дәл осылай 7-ші қатарды соңына дейін тоқып, 8-ші қатардың басында жолығатын боламыз. Сегізінші қатарды тоқуымыз керек. 8-ші қатарда біз 2 шишка тоқитын боламыз. Бастапқыда 11 накидсіз баған тоқимыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Енді біз 8-ші қатардың алғашқы шишкасын тоқимыз. Яғни накид жібімізді шығарып, бастапқы екеуінен өткіземіз. Бірінші столбигіміз дайын. Дәл осылайынан 2-ші столбик, 3-ші столбик, 4-ші столбик және 5-ші столбикті тоқып аламыз. Енді жұмыс жібімізді осы 6 жіптен теңдей өткіземіз. 2 шишканың ортасына 3 накидсіз бағандар тоқимыз және 2-ші шишкамызды тоқимыз. Дәл осылай накид жібімізді өткізіп аламыз. 2-шісі, 3-шісі, 4-шісі және 5-шісі. Жібімізді алтауынан да өткізіп, ары қарай 11 накидсіз бағанды өз бетімізше тоқимыз. Енді мен сіздерге қазір осы жүректің сызбасының скринін саламын, сол бойынша тоқи беріңіздер. Біз өзіміздің тоқымамызды, яғни бір квадратты тоқып болғаннан кейін, екінші басқа түске қалай ауысуға болатындығын көрсете кетейін. Соңғы жібіміздегі қатардан біз өзіміздің ілмегімізді өткізіп, одан келесі өзімізге қажетті түсті жіпті тартып аламыз да, алдыңғы түсті, яғни мендегі күлгін түсті жіпті мен толықтай тартамын. Тартқан кезде сонда біздегі ілмегімізде ақ жібіміз, яғни келесі жібіміз ғана қалады. Өзіме сенімді болу үшін, яғни тоқымам сөгіліп кетпеу үшін мен 2 ұшын байлап қоямын. Мінекей біздің осылайынан 2-ші түсті жібіміз тоқуға дайын. Енді 2-ші түсімізді дәл солайынан 1-ші бағаннан бастап накидсіз бағандар тоқи береміз. Мінекей осылай басқа түсті жібімізді тоқып, 1-ші қатарын аяқтадық. 2 жіптің арасында әдемі үйлесім және тиянақты тоқу пайда болды. Осылайынан өзіңіз қалағандай тоқыманы жалғастыра берсеңіз болады. Бүгінгі видео сізге пайдалы болды деген үміттемін. Менен бірге тоқып үйренгеніңіз үшін рахмет. Каналыма жазылып алыңыз.